саламатсыздар ма құрметті көрермендер сегіз жүз тоқсаныншы сынып математика тамыра баспасы Алихан бағасы а теңгеден үш қалам және бағасы б теңгеден екі дәптер сатып алды егер а кіші алпыс б кіші жүз елу болса әлиханның сатып алған барлық затының құны неше теңге болатынын бағалаңдар сонымен үш қалам неше тұратынын бағалайық бірінші а теңгеден деген демек аны ны көбейтуіміз керек үшке демек бізде үш қалам үш әтең болады демек алпысты да үшке көбейтеміз ойша көбейте салайық үшті алпысқа көбейтсек жүз сексен болады демек үш қалам 180 теңгеден кіші болады және екі дәптер б деген бізде дәптер ба теңгеден демек б ны екіге көбейтеміз демек теңістіктің оң жағында да екіге көбейтуіміз керек жүз елуді екіге көбейтсек үш болады енді бізде әлиханның сатып алған барлық затының құны неше теңге болатынын бағалаңдар делінген демек үш мен екі дәптерді бағаларын қосуымыз керек демек екі теңсіздікті қосамыз сонда бізде үш а қосу екі б кіші болады үш жүзге жүз ді қоссақ төрт болады демек жауабы бізде Айлыханның сатып алған барлық затының құны 480 теңгеден кем болады. Демек 3а плюс 2б кіші 480. Немесе сөзбен жасақ та болады. 480 теңгеден кем болады тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар